Лисаков қалалық стадионында ұлттық мектеп лигасы аясындағы футболдан жарыстың екінші кезеңі өтіп жатыр. Командалардың құрамында қаладағы жеті мектеп пен Октябрь кентінің оқушылары бар. Бірінші кезең мектепшілік жарыс болды. Қазір мектеп командасы 9-11 сынып командалары қалалық футбол кезеңіне шықты. Бұл турнирдің жеңімпаздары аймақтық жарыстарға Лисаков қаласы атынан қатысады. Ал аймақты жеңген команда финалға шығады. Топтағы 4 команда айналым жүйесімен ойнайды. Бірінші орынға жартылай финалға өтеді. Екінші топпен қайта кездеседі. Бүгінде алаңға шыққандардың көбі осы жарыстарға жаз бойы дайындалды. Ал оқу жылының басталуы мен іріктеу кезеңі басталып та кетті. Әр команда тек жеңіске ұмтылады. Кешеде жарыстар болды. 5-ші мектеп 7-0 есебімен жеңіске жетті. Мен капитан ретінде команданы жігерлендірдім. Біз бәрін жеңдік. Мен 3 гол соқтым. Менің досым да 3 гол соқты. Бүгін біз 6-ші мектеппен ойнаймыз. Команда гимназия мектебінде 9-10 сыныптарынан жасақталған. Негізінен контингент 9-ші сынып оқушылары. Команда 15 адамнан тұрады. Негізгі команда дайындалып жатқан еді. Бірінші кезең біздің мектепте өтті. Қазір қалада екінші кезең жүріп жатыр. Осы жерден сәйкесінше облыс бойынша іріктеу болады. Гимназия мектебі қашанда мықты командалардың бірі, жақсы ойын көрсетеді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер байқау ережесіне сәйкес анықталады. Олар грамоталармен және медальдармен марапатталады. Үздік шабуылшы, үздік қорғаушы және үздік қақпашы деп танылған спортшыларды марапатталады. Мен 6 жасымнан бастап футбол ойнадым. Қазір 3-ші мектепке қарсы ойын өткіземіз. Әлі біткен жоқ. Біз ойыншыларға және барлығына сенімді түрде жақсы қарқын көрсетуді жалғастыруымыз керек. Біздің команда жақсы көңілгімен шықты, өйткені топтан шығу керек. Кездесулердің қорытындысы бойынша 4-ші мектеп командасы 3-ші орынды 5-0 есебімен ұтты. Гимназия командасы мен 6-ші мектеп арасындағы ойын 1-0 есебімен аяқталды. Октябрь және 1-ші мектеп командасы ойынды тең аяқтады.